Карантиндегі өмір маскасыз жүруге, көпшілік жерге баруға тыйым салынған. Алайда бұл шектеулерді елемей жатқандар көп. Той-тойланып, ас беріліп жатыр. Мейрамханалар мен түнгі клубтар санитарлық норманы өрескел бұзып отырғандар қатарында. Есігін тарс жауып алып, жүздеген адамды жинап, той жасау жалғасуда. Айыппұл да салынып жатыр. Бірақ бір рет ескерту алған түнгі клубтар мен мейрамхана дәмханалар бұл заң бұзушылықты қайта-қайталап отыр, дейді полицейлер. Рейд күнде жүргізіледі, миллиондаған айыппұл салынады, бірақ заң бұзушылықтар саны азаяр емес. Бұнда күнделікті айтып отырмын ғой, бұл күнделікті болып жатқан жаңағы құқық бұзушылықтар, көбінесе түнгі клубтарда көп бұзылып жатыр. Түнгі клубтар, ресторандар деген сияқты. Айыппұл көлемдері бұл жаңағы жеке тұлға болса 80 мың теңгеден жаңағы 4 миллион теңгеге дейін барып тұр ғой, бұл бизнес санының несіне байланысты. Бизнеске, да? Бизнеске байланысты, иә. Карантин басталғалы, яғни наурыз айынан бастап, Нұр-Сұлтан қаласында орын алған заң бұзушылықтар бойынша 166 миллион теңгеге айыппұл салынған. 1600-дей рапорт түскен болатын баянаттар. Соның ішінде 740-тай баянаттар бойынша бізде хаттамалар толтырылып, айыппұлдар салынған. Ол 166 миллионға 166 миллион теңгеге салынды айыппұл. Бүгінгі таңға дейінгі. Жыл басынан бері ме? Карантин басталғалы бері. Елордада 9 ірі сауда ойын сауық орталығы бар. Сауда үйлерінде әлеуметтік арақашықтық сақталып, әр 50 метр сайын санитайзерлер тұруы міндетті. Келушілерді бетпердесіз кіргізбейді. Кіреберісте күзетшілер адамдардың дене қызуын тексеріп жатыр. Сауда орындарында жұмыс таңертеңгі 10-нан кешкі 20:00-ге дейін жалғасады. Алайда ірі сауда орталықтары жексенбі, сенбі күндері жабылады. Мы поддерживаем те требования, которые... Біз барлық санитарлық талаптарды сақтап отырмыз. Бұл күнделікті жұмысымызда қалыпқа айналды. Әрине саудагерлер үшін демалыс күндері жұмыс істеген тиімді. Сондықтан қаланың бас санитары бұл өтінішімізді назарға алады деген үміттеміз. Өздеріңізге мәлім, сауда орындарына сенбі күні жұмыс істеуге рұқсат беру мәселесі жандануда. Енді кинотеатрларда жұмысын бастап жатыр. Бұл да адам көп шоғырланатын жер. Әрине санитарлық талаптар бар, көрермендер санына шектеу қойылған. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК Ақыркек телеарнасы, Елордадан.